sınağı 9 yıl menen ayaqtaldı dep sol 9 yıldan ötkenden keyin özlerince toy yasap menen bittim o 9 yıldan kurtuldum endi özüne erkin jürmen bolat degen de bir ugumdar bar bunun bari kate ugum jalpy adamzattın kan kimde bolsun özünün eki kol tağdır bolat bul bizdin bas barmağımızda turgan bir mörümüz eşkimge oksamaytın älimde eşkandai bizim ұқсасымыз жоқ, жалғыздықтың белгісі осы екі бас бармағымызда тұрған бедерлердің арасында сандық белгілер болады. Сол сандықтың белгімен біздің тағдырымыз, қол істеріміз, бүгінгі осы дүние істерімізбен байланысты болады. Сондықтан да ата жолының алғашқы мынау 9 жылдық сынақтан өтудің мәнісінде осы біздің екі қол істерімізді меңгеру, өзіміздің тағдырымызды арту, тағдырлық сынақтарды меңгергеннен кейін бұдан кейінгі 9 жылдық үміт тоғызыл біткеннен кейін әр адамның өзін тақуалық пен қасиеттің жолындағы яғни жаңадан кітап ашылып жаңадан өзіне болашақтың тағдырын жазуға қадам басады. Бұл болашақтың тағдырының рухани сынағы бөлек болады. Бұл рухани сынақтың қазір көбісі осын түсінбей соған уәде берді, қадам басты. Енді онан кейін құпия білімдер беріле бастады жанға. Имандық тұрында құпия білім тұрында беріле бастайды. Сол құпия білімді жоғалтпау үшін біздер енді кейін қарай тоқтап қалсақ, ненің кейін қарай қадам бассақ міндетті түрде алла тағаланың сынақ түседі. Бұл сынақтың осы ағылымыздың өзі 9 жыл сынақтан өткеннен кейін әрі қарай өзінің дәрежесіне байланысты рухани қуаттың рухани жүйесіне жалғану керек болды. Сол сынақтың өзі сонымен байланысты болды. Өмірден өтіп кеткеннің өзі де үлкен бір артында бір біздерге ғибратты нәрсе бар. Сондықтан бұндай жағдайда рухани тұрғыда бұл сынақтан өтудің жолы бұрынғы біздің ата жолында өткен ауылдың кезінде оның қазіргі дейін жалғасып кеткен өйткені өзінің қоғамымыздан біздің қалыптасқан әдеттерімізден ол бөлек. Мұндай жағдайда міндетті түрде бір еркектің рухани тұрғыда жоғарғы дәрежелі еркек білімді құранды меңгерген тақуалығы бекіген еркектердің сол жүйеге жалғанып тұру арқылы айындарын жоғарту арқылы сондай еркектің алдынан ақталудан өтіп алғы сосын әрбір өзінің көрген білген істерін есеп беріп атырған ғана әйел адам көтеріледі. Әйел адамның қазір көп жағдайда мен өзім басымнан да қателік өтті. Мен өзім жұбайымның өзі есеп беру деген болған жоқ. Әйтеуір қасиетім бар, құраннан сұрап адым, түс көріп атсың батсам көріп атырмын дейді да қояды. Бірақ енді ол не көріп атыр, қалай көріп атыр, мүмкін ол түсіне мүмкін қарама-қарсылық кірген шығар, мүмкін бір шайтанның алдауынан түсіп қалсаң, мысалы ондай сұрау менде болмады. Ақырында соның өзі соңғы жағы үлкен бір сынақпенен пиірмен жалғанып кетуменен аяқталды. Бұл ғана енді бұл менің де қателігім болды. Сондықтан бұл қателікті қазіргі осы рухани тұрғыда өсіп жетілуге ата жолының жоғарғы қасиетті дәрежесін меңгеруге әулие сыйлықтың жоғары белгісін шығартындар осыны қайталамау керек. Міндетті түрде мүмкін көбісі аққулардың көбісі әйелдер қауымының күйеуі рухани дәрежесі биік болмауы мүмкін. Бұндай ақылды бере алмауы мүмкін. Мүмкін тіптен құранды оқып соған уақыты болмауы мүмкін. Сондықтан бұндай елде міндетті түрде сондай жетілген еркекпен жалғанып тұру, рухани тұрғыда есеп беріп отыру бұл міндетті болу керек. Осындай жағдайда көп жағдайда аққуларымыздың дәуір бір жіберген қателіктері бар. Қазірде жіберіп жатып олардың көп жағдайда өздерін ата мен жалғандықтың құраннан дерек алып тұрмын, түс көріп жатырмын, мен енді осыдан енді жаңылыспаймын дейді. Көп нәрсені жасырады өзімен өзі, мен еркектен биіктін деген сияқты. Осындай ата жолында қызмет жасап жүргендер, орда басқарып жүргендер, бірақ олардың кез келген уақытта көлем бұрынғы ескі көлеңкелері жалғаны мүмкін. Кез келген уақытта бір бейтарап, бір өзінше бір сондай көңіл түсетін, ештеңе істемей келмейтін сондай бір көңілдік сондай қуаттарға жалғаны уақыттар болады. Сондай кезде теріс ақпараттар болып кетеді. Түстермен ібілістің араласуы болады. Яғни түстерменен перілік жүйеге жалғанып кетіп жұрттың істерін, қателіктерін көрсетіп отырып арасына қарама-қарсылық жағдайларды салып жіберуде болсы көп кездеседі. Сондықтан қандай түс болсын, қандай бір аяндар болсын, құран арқылы жоритын еркекпен ақылдасып отыру, құран арқылы жорылып отыру керек. Оның бәрін
әйел адам өз бетімен жорып меңгеру мүмкін емес. Сонымен бірге әйел адамға берілген ақпараттық жүйе ол осы заманға байланысты, тұрмысқа байланысты. Біздердің бүгінгі күнгі уақыт дәрежесіне сай бүкіл ақпарат дәрелерге әрине тез жақсы көрсетіледі. Өйткені әйелдер қамына көріп естуші болады, көріп ойлануышы болады, еркектер естіп ойлануышы болады. Ал еркектерге көппен жалғанып тұрады. Яғни болашақтың құпия хабарлары, құпия хаваяттары еркектерге ғана беріледі. Бұны да ескеру керек. Мен аққуымын, мен басқа еркектерден жоғары деген тәкәппарлықтың өзінің артында үлкен қасіреті бар, оның сүрінуі бар, адасуы бар. Бұндай адасулар қазір көп болып жатыр. Сонымен бірге осы тәуелсіз өздерінмен өмір сүргізген тәуелсіз ешкімге бағынғысы келмейтіндердің де өзі артығы айналып келгенде кейін орта топтық болып қалады. Ар жағында жоғары биікке көтерілу деген ол болмайды. Бұл тек қана мұндай жағдай мінекей кезінде пайғамбарымызда да болған. Пайғамбарымызға мысалы дүние істерінде басқа жағдайларда өзінің аянменен қосымша осындай аяттарды көріп отыратын, ескертіп отыратын сахабалар болған. Жұбайлар үйде, онда Құранда да ашық ескертілген, жұбайлар сендер үйлеріңде отырыңдар, беттеріңді, жүздеріңді жасыңдар, еркектерге көрінбеңдер, үйінде Алланың түсірген хикметтерін еске алыңдар. Яғни пайғамбарымыз жұбайларының өзі түс көруші, аян алушы болған. Осындай жағдайда ғана біздің пайғамбарымыз осы Құранды түсіруге осындай жәрдем болған. Қазіргі жағдайда ақылды да осындай болу керек еді. Шындығында сондай азаматтар болды, ақылдар болды, жиналды, бірақ айналып келгенде мына білім жағынан жетілмей қалды, Құран оқылмай қалды, Құранды оқылу, өзара осындай білімде жарысу, аянды Құранмен жору деген сияқты осылардың бәрі тоқтап қалды. Қазіргі заманға сай түстерінде өзінің ерекшеліктері, бұның бәрі ескерілмеді. Сондықтан білімсіздіктен біз осындай жағдайға түстік. Енді бұл қателікті қайттан түзету үшін де осы қайттан, осы басынан бастап біз осы ақылшылардың ішінен болсын, мейлі мына сырттан келетін білімді көргенді азаматшыларымыз болсын, әйелдеріміз осындай қайттан болып біз қалай да осы ата жолының туын биікке көтеріп біз әлемге үлгергіміз керек. Тарихымызды, тағдырымызды қайта жазған халыққа айналуымыз керек. Бұл әрине ол әркімнің қолынан келетін нәрсе емес. Бұны талаймыз, әлі осындай тараздан өтеміз, сынақтардан өтеміз, тектіліктің, тақуалықтың сынақтарынан. Сонымен бірге қазіргі енді сауаптың көп жағдайда бұндай тақуалықты меңгеру жолына түскен, қасиетті меңгеру жолына түскендерінен бұрын үйреніп қалған адамдардың бәрін жинап алады, зиратқа апарады, әйтеуір сол арқылы әйтеуір өзінің жағдайын жасап отырады. 100 деп, 500 деп сұрыпты зиратқа шығарып жүргендер де бар. Ал енді мына тақуалыққа, бұл тазалыққа келген кезде ондай адамдармен жалпы көпшілікті өйтіп зираттатып бірге жүріп, бірге тамақ ішіп жүру деген ол мүмкін емес. Бұндай жағдайда аз ғана топ қана болады. Тазалыққа тереңдеген сайын өзі көп адамдар оны меңгере алмайды, өзі қысқара береді, қысқара береді. Сондықтан бұндай жағдайда тек мына сауаптың да өзі қарап отырсаң жолы кесіледі. Яғни мүмкіндік азаяды ондай сауаптың. Сондықтан бұның ең үлкен сабақ бұл шындықты түсіру. Яғни зікірге жалғану, аян арқылы, мына бата арқылы нақты шындықтар түсіру ол. Бұрынғы сенің 100 адам, 200 адам жұртты зиратқа сүйреп, оның арасынан болса бір 2-3 ғана түсініп, бір 10 шақтысы ғана бір дұрысталар түсініп осы дұрыс екен деп, бұдан гөрі бұл үлкен сауапқа жатады. Сондықтан және де оның осындай бұл қасиеттің жолында мынау сауапты осы мынаның бір несі қазір ата жол жазбасын қалай да тарату. Ата жол жазбасын әркім өзі оқып соны меңгерген сайын оның көлеңкелі алқын жалғана береді. Ал енді оны таратып жұртқа оқытудың өзі үлкен сауап. Білімнен артық бұл ағартушылық іс, білімнен артық сауап жоқ. Қазір осындай ата жол жазбаларын біздің білімді білмегеннен кейін дін министрінен бастап мынау күні бүкіл мынау орган құқық қорғау органдарында жалпы ата жол деген көзқарасты білмейді, не екенін білмейді. Бұл деген ата жол сотталған ғой дейді. 2013 жылы болу керек осы астана қаласының бір соты менен
тыйым салынган экен бир зираттоого деп, сону алга тартып казыр теологтарыбыз ар жерин текшерип аткандар да бар. Булардын баары болсо биздердин айналып келген ак жолсун каларынын ата жолундагы кызметтин сарбаздарынын катеелигинен биз өзүбүздү меңгермегенден кийин казыр бар затты сону тарата алмагандан кийин ошондой жагдайга түшүп атабыз. Экинчиден жанагы бунун тагы да ошон каршылыктар көп казыр ата жол деген сотталган дейди. Ар убакыт ураалар түрлүү сөздөр айтат. Мени сайттардын болсун, мени бардык жерде болсун, мени отурустардан ошондой терс пигылдар, терс пикирлер бар. Булардын баарына кезинде ар бир болсо ак бакшылыктын сонуна касиеттин жолуна түшкөндөрдүн көзү Алла Тааланын беретин жазалоочулук өзүнүн бир сондой касиети болот. Мен энди муну өзүм болсо жазалоочулук касиетти текшерүү үчүн талай кезинде куудаландык, ар жерден жамандайтын болсо сонун кийин биз болсо ата жолун жазбасын сол кезде аз жазылса да китаптар таратуу барышында немесе баса сайттардын беттеринде агыл жамааттай сотталганда ар түрдүү сөздөр айтылат, немесе каргайт солордун баарына аумин деп немесе арбагымды атып өт деген сыяктуу мен ошондой амалдарды жасадым. Көбүсү жоголуп кетет. Карсылашкандардын баары мен канчадан болун кийинки типтен талып качатын болот. Муну мен кызык көрүп ошондой издеп жүрүп сайттарга кирип издеп жүрүп сондой карсылашкан ошондой бир мекемелерге барып сүйтүп жазбаны таратып ошондой иш жасап көрдүм. Шындыгында бунун үлкөн бир хикмети болду. Арбактардын аларга сынак түшүп отур, бирок кийинен маган арбактар тарапынан тыйым салынды. Мындай журтка иман тиле деп неге дейм, өйткени он журтту арбак менен ат деп Кудайдын жазасын бер деп эч кандай он тилек тилеуче болма, себеби мунун өзүң иманың жоголтасың деп. Ондуктан бул катеелик бул энди мүмкүн сол кездерде керек болгон менде казыр күнүндө катеелик осындай карсылашастар көп. Казыр әуле деген ким деп аткандар бар. Осындай мына салафит, мына бурунгу арабтык салттарына эликтеген жаштардын сонымен бирге казыр канча арбакты айтканымен болсун тарихат башка да жүргөндөрдүн көздөрү хикметтин арбактын ошондой бир Алла Тааланын бир колу орундоочусу экенин он эч кайсы мойундагысы келмейт, хикметке ийинбейт. Ошондой жагдайда пикир таластарда иман тилеп сол пикир таласка түшүп карсыластарды сол далилдөө аркылуу айтуу аркылуу болсун эскертүү аркылуу ата жол жазбасы аркылуу аларга Алла Таала өзү сынак берди. Көп жагдайда өздөрүн кыспак салады, артындагы арбактарга жалганады. Ошондой иштер менен көбүрөөк айналышкан сайын биз керисинче мынау казыр ошондой пыйыл менен ниет менен тек гана мен намаз окусам мен керемет болдум деп тагдырын менгере алмай ары карай өз иблистин акпалына түшүп тозакка карай тозактык кубаттарды көбөйткенче анан эртерээк оган кыспак түшүп сынак түшүп туруп токтоткан да дурус. Бул да ата жолунун бир болсо касиет меңгерүү жолунда бир кедергилер миндеттер деп муну Абай атабыз айткан майданга чыкпай болома деп, яны сөз майданына түшө билүү керек. Сөз майданында өзүнүн маданиятты сухбаттын жүйөсүн меңгере билүү керек. Бирок энди журтка енді бурун мен энди бир каргысып жагыңа жылан жумурткаласың дегендер де болду. Аларга да аумин деп карамагасың, кандай каргыс айтса да аумин деп өзүңө кайтып бара деген менде пыйыл болду. Сөйтсөм ол да дурус эмес экен. Мындай жаманчылык тилегендерге кайта керинче кайта сендерге жаманчылык кылсын, Алла иман жакшылык кылсын, Алла сендерге иман берсин деп айтылуу керек. Мине бунун өзүндө сол сөз аркылуу Алла Таала аны кандай жаза береди? Жаза мен иман бере ме? Башка мен иман бере ол Кудайдын иши болуу керек. Бул да өтө бир меңгерүүгө тийиш керекти жагдайлар. Сонун бирге казыргы убактарда бир мына эркектер тарапынан мен айылдарым болсун мына билимди окуган журтка болсо вагыз айта билетин деп сондой өздөрүн арттарына ээртип бирок сол батанда сол вагыздык турун айтып жүргөндөр бар. Бирок буларга энди дурус эмес деп айтууга болмойт, өйткени ал сен арбак атын бата кылып айттың ба алде башка кылып айтыптыр, жакшылыкка айтылган сөздөрдүн баары ол керек, оган жаман деуге болмойт жакшыны. Бирок ал көбүлөрүндө мына аргак бар, кадимги аргак менен үч
сөздүк жүйөсү мен айтылып атыр, мен тыңдап көрдүм, биздер көрүп аталар келди. Бирок аларда дурус акпарат, дерек жок, дерек болмагандан кийин анын тагдырына байланыштуу кубаттар энбейт. Куран үн менен жалганган батанын өзү бөлөк, түшүнбөгөн менде ул жүрөккө энетин үнү болот. Жана сонун менен бирге алатын өзүнүн аян түстөрү болот. Ал казыр карапайым мына сөздөр менен, татчы сөздөр менен, көркөм сөздөр менен сүйүп бата жасаучулар көп. Bunun da kazırgı vaqtlarda endi xalqda tüsünbeydin xalqlarda vağızdawğa din şariatımızğa keltirüge ata dasturni mengertüge bir kömek bolğan men dep biraq qasiyet jolunda jetilüge başqa jağından tağdırın tazartuğa degende bu köydere qısbaq bolat. Bunda sözdün qonunçunu sözdün astarını tüsünü arqalı bolğan bular men de küresü kerek bolatın bolsa vaqt kele jatırım. Sonmen birge қазіргі көп жағдайда мынау біздердің мына қасиетті әсіресе әйелдердің арасында өздерінде бір көңіл күйлерін іштеместемейді, сондай төменге түскен, тіптен өзін өмір сүргісі келмейді деген осындай да бір хабарлар келіп жатыр. Бұлардың бәріне де міндетті түрде әуелі мындай жағдайда бірінші мына бойымен байланысты қаралып жалғанмысан осындай тазару керек, қосыла алу керек, толық жабылу керек, сосын барып зиратқа барып түнету керек, құрбандықша осалқы тазартуға болады. Бұнда ескеру керек, қазір бұндай рухани аурулар да көбейе береді. Онан кейінгі қазіргі негізгі ата жолының бағыты болашағы бойынша жеті қалада бұлақ көзі ашылу керек. Біреуі орын Алматыда қазір тұр, екінші орны осы Астанадан қай жерден қайынды жағдайды белгіленді, ол да біреді белгісіз болып тұр. Болғанда енді өзіміздің бұдан сырттан я ел билік тарапынан я мына дәулетті азаматтардың азаматшалардың тарапынан бұл жағынан қолдау болып жатқан жоқ. Сондықтан өзіміздің ата жолының ішінен жиналып Алла тағаладан сұрап бұл істерді меңгеру керек. Әр қалада осындай өзінің орнын басты ордалар керуен сарайларының орындары белгілену керек. Сол бұлақ көздерінің ашылуына соған қызмет жасау керек, қандай аманаттар болды соны орындау керек. Сонымен бірге Астанадан да қазір енді әр жерден бұлақтар, әртүрлі су көздері табыла беру мүмкін, бірақ оның бәрі емші, алдында да айтып кетті, оның бәрі емшифа бола бермейді. Астанадан берді қанатаның басынан аруақтардың өздерінің шешімдерімен сол жерден құдық ашылады деген хабар түстен кейін оған да қазір біз өздерінің арасында бірлігіміз керек, болғанда бір қамығылу керек. Сонымен бірге осы жеті бұлақ көздерге құдықтармен байланысты жеті ерпенденің болашақта мына жүрек көзін, жүрек құлағын ашу, тылсыммен жалғануың сол тақылыққа тәрбиелену осы ағылдың қасиетті әрі қарай жалғастыратын болады деген хабар бар. Оған дейін әрине оның көзі ашылады хикметменен, міндетті түрде оны бастап көрсетеміз, бірақ жеті ерпендені дайындау керек болады. Сол арқылы біз әлемнен де бүкіл қазір жүрген бәрі керемет болып өздерінше жүргендердің бәрі тылсыммен хабар айналып келгенде осы аққу сұңқарлықпен құс тілін меңгерумен байланысты болады. Онан енді әрі қарай маңдай көзін ашу, әрбір дінші, әрбір ғалымның әрбір өзін осындай ең бір керемет осындай қасиетті меңгердім дегендердің өзінің бәрі маңдай көзі арқылы тексерудің жүйесін көрсетуіміз керек. Оны өзіміз үлгісін көрсетпей, оны қазір құр сөзбен айтып былай болады дегеннің өзі бір шамалы қателіктерді туындырады. Сонан кейінгі қазіргі бүкіл әлемнің іздеп жүргені мына зікір. Зікір арқылы мынау маңдай көзі арқылы әркім өзінің тағдырынан көру, немесе шындық хабарлар келтіру, осы шындық хабарларды үнемі жариялап отыратын болсақ, біздерде еліміздегі барлық қаншама болатын кедергілер, қандай болатын осын апаттар, қандай да бір болатын жамандықтардың алдын алып сол тағдырды, ел тағдырын басқару дәрежесіне жетеміз. Бұнымен бірге қазіргі біз мына алдында да айтып кеткен ел биліктің рухани жағдайын тексеріп сайттарда жарияланған менде бұның өте меңгеру, әрі аққудың мысалы сұңқардың өзінің ерекшеліктері болады, атайдың тегіне байланысты бір қуаттары болады. Менің бір жинаған тәжірибем бойынша кейбіреулерде тіптен өздерінің мынау осындай сырттан дерек алған кезде олар өздері жабып, кейбіреу осындай ырымменен әртүрлі сондай
жындар тобы менен коршалып туруп, аны бузуп туруудун өзү ауыр болот. Анын эрине эркектер керек. Эркек бакчылар болотун болсо, киз келген. Биз деп деген Американын да болгон президентине дейин сонун өзүн акпараттык жүйөсүн бузуп, акпарат алатын дарежеге жете аламыз. Аны да мүнөкөй болсоң, мыкты болсондай тегинде мыкты өзүнүн төзүмдүүлүгүн өз такып алып тамакта ер азаматтар, сунгарлар дайындообуз керек. Сонун бирге баарлык ауылдар болсун, мейли кайр калдырды болсун, казыр Куран аркылы дерек алатын ордалар ачып, сол аркылы биз Куран аркылы дерек алып, биз сырттай сандык түрдө журтка мына акпараттын өзүнүн руханий жагдайын, ауруун осу түшүндүрүү аркылы сону калктын энди калктын меңгерүүсүндө әуелі осыны акыл сунгурлап берген акпаратты, казыр Курандан берип аткан акпаратты өзүм түшүнүп окуй алмайбыз. Онун артында кандай кедергилер болотун, онун артында кандай руханий сынактар болотун биз өтө бир мына астарлы сөз менен айтылгандан кийин онун чечимин таба албайбыз эле. Биздердин өзүбүз казыр кыйын болуп атат, кайта-кайта сурап аны меңгерүү. Осу мына руханий, яны жан айнасы дейт. Осуну меңгерүү бул да үлкен бир илимдүүлүктү кажет этет. Буга эч кандай болгону бир жана бир арнаулуу бир китеп же арнаулуу бир эмне өйткени ар адамдын өзүнүн бир эрекчелиги болот, ар адамга түшөтүн бир өзүнчө бөлөк белгилери болот, таңбалар болот. Мында бул узак бир кайта-кайта жаттоодон өтүп, кайта-кайта суроодон өтүп, бири бирибизди текшерүү менен аркылуу бул жететин жетишсек. Сондуктан мен осуну меңгердим, эми менен артык болуу мүмкүн эмес деген осу бир ошондой да бир эжелден осу келе жаткан жакшы бакшы жакшы әүлүлөрдүн арасында да ошондой кезинде ошондой бахастык деп бабай атабыз айткан бахастык болуу керек, бакталастык, яны бакталастык көрө алмаучулуктардан арылуу керек. Биз кандай жагдайда болсун биз дерекке муктажбыз, кандай жагдайдан болсун биз өзүбүз тууралуу кудайдан дерек алуу бул энди өтө кыйын. Өйткени алла тагала бул исламдын бирлиги деген биз өзүбүздүн тууралуу деректи биз башка бирөөлөр аркылуу алабыз, биз бирөөлөргө дерек беребиз. Осундай өз ара осундай кабар алмашуу түрүндө жүрүү керек. Сондуктан биз бирибизди текшерүүбүз, мисалы биздерге неге Атыраудан суратпайбыз, неге биз башка астанада отуруп эмне башка анау Семейден башка жерден суратабыз? Алар бизден суратуу керек. Бири бирибиз кабарыбыз осундай бир ортак жүйөгө багынатын бири бирин түзүрбатын осундай бул ата жолунда курулууга осу кылым мектеби болуп ашылуу керек. Буган да ат салышатын, онду хасит меңгерүүгө тырышатын эрине болсо биздин акыл толгон кырыктасган ошондой меңгерип жүрөтүн эр азаматтар менен осу әйелдерибиз казыр керек ак. Казыр тамыз ай, бир тынчтык, бир сондой бир калкка да бир жайлуу болуп турган мендик. Мунун ар жагында эле Алла тааланын ала сабырын салатын сынактар бар. Жана деп көп жерлерге көп осуна касиетти аян көрөтүн осундай канча болсо айтор ата жолуна жалганып турган акуусун карларга эскертип атыр. Курмандык чалыңдар, осу жамандыктын бетин кайтарыңдар деп бизге бир сабылдар келип атыр. Жылкыны курмандыкка биз салдыр осундай бир жамандыктын бетин кайтарыңдар, курмандык чалыңдар деген соган каршылык болуп атыр. Бул жылкы деген курмандыкка чалынбайт деген мына динчилер мазхабчылар тарапынан деп осунун баары жалган. Эң мына жогоргу мына ири кара курбандык болсо мына жылкы менен түйө болот. Сондуктан муну көптөп көмөктөшө алган. Жана де тагы да бир жакшы жагымдуу жаңылык, курбан айынын да көбүрөөк калкка курбан чалдыруу керек. Кан менен осундай ак нур түзөдү, сону менен мына тылсымын да түндүгү ачылат деген. Сондуктан калкты калай да болсо кандай бир мейли карыз алсын, мейли башка болсун, айтеп болсо арамдыктан, зулумдуктан алдын алуу үчүн бул курбандык көбүрөөк чалдырууга үгүттөө керек. Кан көздөрүңүздөр өздөрүңүз болсо кандай да болсо курбан айында өзүнүн курбан эмне башка жагдайда болсун айтеу биз казыр осу кезеңдерде курбан чалууду, кан чыгарууду міндетті түрде бір жұмыс қылу керек, соған көңілде бөлген дұрыс болады.